Армысың ардақты ағайын арна эфирінде қортынды жаңалықтар студияда Гүлмира Шоқтыбаева алдымен хабарымыздың аңдатпасына назар салыңыздар. 60 миллиард тенге мерзімінде бөлініп жатыр. Аграрлық несие корпорациясы осы бастан көктемгі дала жұмыстарын несиелендіруді бастады. Соқтығысып қалған көліктер қолаяғы жарақаттанған тұрғындар. Петропавлдықтар көктайғақтың зардабын тартуда. Жерлесіміз жарады Александр Герлец қысқы паралимпиада ойындарында шаңғымен жарысудан 4-ші орынға қол жеткізді. Енді осы және өзге де жаңалықтарға толығырақ тоқталып өтсек, келесі жылдан 60 мың теңге жалақы алатындар жеке табыс салығын төлеуді жеңілдікке ие болады. Биыл президент еңбекақысы 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен аспайтындардың салық жүктемесін 10 есеге азайтып, 1% көлемді бекітуді ұсынды. Елбасының бұл бастамасына жерлестеріміз дән риза. Бүгінде көңіл көтеру орындарында жұмыс істейтіндердің айлықтары шамалы. Мысалы, жергілікті боулинг орталықта қызмет ететіндердің жалақысы 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен аспайды. Келесі жылдан бастап олар жеке табыс салығынан босатылуы мүмкін. Президенттің бұл бастамасына 19 жастағы Алмат Измайлов қуанышты. В нашем регионе зарплаты. Өңір тұрғындарының жалақысы республикалық орташа көрсеткішке жетпейді. Әсіресе қызмет көрсету саласындағылар аз айлық алады. Келесі жылы олар үшін салық жүктемесі 10 есеге азайып, жалақы мөлшері өседі дейді. Бұл төмен табыс тауып жүргендер үшін жақсы қолдау деп есептеймін. Айту керек, бүгінде жалақы 60 мың теңгеден аспайтындардың саны ел көлемінде 2 миллионнан асады. Келесі жылы салық жүйесіне өзгерістер енгізілсе, осы санаттағы азаматтардың табысы артпақ. Для тех, кто получает зарплату. Қазіргі салық заңнамасына сәйкес 28 284 теңге жалақы алатындар жеке табыс салығынан босатылған. Келесі жылы елбасы тапсырмасына сәйкес 60 125 теңге жалақы алатындар да жеңілдікке ие болады. Яғни олар табыс салығы ретінде жалақының 1% ғана мемлекетке аударады. Осылайша еліміздегі салық жүйесі жетілдірілуде. Тіпті президент өз үндеуінде табыс салығының прогрессивті шкаласын енгізу мүмкіндігін зерделеуді тапсырды. Яғни жұмыс басты азаматтың кірісі неғұрлым көп болса, одан салықта тиісінше ұсталатын болады. Мұндай салық салу жүйесі Еуропа елдерінде қолданысқа енгізілген. Бақыт Сыдоқас, Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Биыл жергілікті диқандар мемлекеттен арзан несиені әдеттегіден ерте ала бастады. Бұл займшылардың көктемгі дала жұмыстарына мерзімнен бұрын дайындалуларына мүмкіндік берді. Большой Малышинская жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы аграрлық несие корпорациясынан 13 миллион теңге несие алған. Қызылжар ауданының диқаны бұл қаржыны қандай мақсатта пайдалануда, оны арна тілшілері біліп қайтты. Сәтін салып, ауарайы оң қабақтанытса, өңір аграрилері көктемгі дала жұмыстары мамыр айының ортасында бастауды жоспарлап отыр. Біразда ауыл шаруашылығы техникаларын сайлап, маңызы науқанға жетпеген қаражатты мемлекеттен қарызға алуда. Солардың бірі Большой Малышинская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Агроқұрылым директоры Ерғали Ғабдулин заемді қайда жарататынын ойластырып қойған. Жеремген шаруа арпа және бидай тұқымдарын алмастырып, оларды жалпы аумағы 2400 гектарға сіңірмекші. Кредитовались по программе Кендала. Кендала бағдарламасы аясында жылдық 4% мөлшерлемесімен 13 миллион теңге несие алдым. Ол қаражатқа тұқым, жанар жағармай және техникаға қажетті саймандарды сатып алмақшымын. Мемлекет беретін займның үстемақысы төмен, өте ыңғайлы. Берешекті осы жылдың 90 айында қайтарам. Жыл басынан аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамының облыстық филиалы диқандарға 8,9 миллиард теңгенің несиесін берген. В 2018 году акционерным обществом аграрным. Биыл аграрлық несие корпорациясы өңір аграрилерінен жалпы құны 16,4 миллиард теңгенің 100 өтінішін қабылдады. Осы күнге дейін соның 60-ына қарыз берілді. Сондай-ақ қалған 36 кәсіпкердің өтініші мақұлданды. Алдағы уақытта оларға да арзан несие рәсімделетін болады. Аграрлық несие корпорациясының жергілікті филиалының жетекшісі Алмат Қожахметов өтініштерді қабылдау науқаны одан әрі жалғасатынын айтып, тағы бір мәрте несие шарттарына тоқталып өтті. Кредит дается. Қарызды корпорациядан тікелей алғандарға займ жылдық 4%-мен беріледі. Бұл қызметті екінші деңгейлі банктерде ұсынады. Олар көктемгі дала жұмыстарына несиені жылдық 5% мөлшерлемесімен рәсімдейді. Сондай-ақ аудандарда қарызды несие серіктестері арқылы алуға мүмкіншілік бар. Займшылар берешегін осы жылдың 1-ші желтоқсанына дейін қайтаруы тиіс. Корпорация қорында ақша бар. Биыл қаржы институтына ел қазынасынан 60 миллиард теңге бөлініпті. Болжамды есеп бойынша аталған сома 1,5 мың отандық шаруаның қажеттілігіне жетеді. Байболат Бектемірұлы, Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
Хабарымызды жалғастырамыз. Абайлаңыз, көктайғақ, бір апта бұрын жауған жаңбырдың салдары теріскейліктерді күні бүгінгі дейін әбігерге салуда. Осылайша соңғы 5 күннің ішінде 500-ге жуық қала тұрғыны жарақат алып, дәрігерлердің көмегіне жүгініпті. Олардың 20-дан астамы балалар. Тілшіміз тарқатып айтады. Көктемнің келгеніне қалың жұртшылық дән риза, тек теріскейліктер емес. Бір апта бұрын ауа-райы күрт жылынып, Петропавл үлкен мұз айдынына айналды. Енді қала көшелерімен қоса жаяу жүргіншілерге арналған жолдың өзінде аяқты нық басып жүру мүмкін емес. Сондықтан тапқырлық танытқан солтүстік қазақстандықтар діттеген жерлеріне коньки киіп жетуде. Бұндай амалды балалар ғана емес ересектер де жасайды екен. Әлеуметтік желілердегі мына видеолар соған дәлел. Десе де көктайғақ әсіресе егде жастағы адамдар мен оқушылардың сыртқа шығуы үшін үлкен әурешілік тудыруда. Бірақ оқумен жұмысқа бармай қалуға жалтыраған мұз себеп емес. Көктайғақ жаман, бірнеше рет құладық та өзі, балаларды да жіберуге өзі. Коньков нет, старый уже кататься, так бы коньки купил. Но скоро растает. Кладық-то, сезледі көктайғақ, я. Особенно үйлердің араларында, мне жолда былай болмаса да, мне мынандай тротуарларда сезіліп тұр енді әрине. Көктайғақ масқара болып тұр, совсем жылтыраватыр. Табиғаттың тылсым мінезінен туындаған бұл жағдай ақхалаттылардың жұмысын едәуір арттырған. Таңның атысы кеш батысына дейін жарақат зардабын емдеу пунктіне 100-ге жуық адам көмекке жүгінеді. Бұл әдеттегі нормадан екі есеге көп дейді дәрігерлер. Кезекте тұрғандардың бірі Екатерина Корнеева нәзік жанды үйіне кіре бергенде тайғанап жарақат алған. Қария ауылларға құмның себілмейтінін айтып шағымдануда. Осталось два шага вот до двери подъездной. Үйге кіруіме екі ақ адым қалып еді. Тайып жығылдым да асфальт үстіне құлап қалдым. Мұрны мен көзіме зақым келді. Бұған қоса оң жақтағы қабырғам да ауырып тұр. Ал 25 жастағы Асылхан Жәкеновтің бұл көктайғақ кесірінен алған алғашқы жарақаты емес. Осыған дейін азамат екі мәрте оң аяғын сындырыпты. Бірақ сақтық шараларын тиісті деңгейде ұстанбаған ба, әйтеуір кезекті рет бөлімше дәрігерлерінің қарауына келіп тұр. Екі күн бұрын жолда кетіп баратып, дала сырғанақ болып, құлап түсіп, аяғым сындырып алдым. Ойлағам, аяғым жазылып кете ме деп, екі күн бойы да жүрдім жай. Больницаға бармай. Сосын міне келіп тұрмын бүгін. Қазір үшінші қалалық аурухананың жарақат зардабын емдеу пункті лық толы. 70 адамға шақталған мекемеде 80 теріскейлік ем-дом шараларын алып жатыр. Жалпы наурыздың 7-сі мен 11 аралығында мұнда 475 адам көмекке жүгініпті. Олардың 73% далада құлап, дене мүшелеріне зақым келтіргендер. Перелом лодыжек. Қабырға, қол, аяқ пен тобықтың сынуы өте жиі кездесуде. Қабылдауға келгендердің көбі егде жастағы адамдар. Қарияларға сыртқа шықпаңыздар деп талай рет айтсақ та құлақ аспайды. Салдарынан осындай жарақат алуда. Бөлімшемізге ота жасауды талап ететін 14 адам келді. Қазір олардың кейбіріне операция жасалды. Бұндай оқыс оқиғалардың алдын алу үшін қала әкімдігі жұмысты күшейткен. Таңертең ерте және кешқұрым жолдарға құм төсеу шаралары жүргізілуде. Құм мен тұз араласқан қоспаны қала көшелеріне себу жұмыстарымен 4 серіктестік айналысуда. Қазір көлік жолдарына құм төсеуге 6, ал тротуарларға 5 бірлік техника жұмылдырылған. Бүгінге дейін 280 метр қоспа жұмсалды. Бұндай шаралар қар еріп жағдай оңалғанға дейін жалғасады дейді мамандар. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Сонда яқы өңір аумағында соңғы 6 күннің ішінде 30-дан аса жол көлік апаты тіркелді. Оқыс оқиғалардың басым бөлігі облыс орталығында орын алған. Сонымен қатар өткен демалыстарда Петропавлдың тұрғына аулада тұрған көлігінен көз жазып қалған. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтайды. Ауа райының құбылуы теріскейлік темір тұлпар иелеріне бір қатар қиындықтар келтіруде. Жерлестеріміз айналаға жайылған мұз айдынының салдарынан жаппай жол көлік апаттарына ұшырап жатыр. Мәселен, наурыздың 6-сынан бастап өңір аумағында 33 бірдей оқыс оқиға орын алыпты. Олардың 23-і облыс орталығында тіркелген. Абырой болғанда қаза тапқан солтүстік қазақстандықтар жоқ. Наурыздың 9-ы күні Жамбыл Жабаев көшесі мен Интернациональный көшесінің қиылысында үлкен жол көлік оқиғасы болды. Оның ішінде Volkswagen Passat және Нива автомашиналары арасында, оның ішінде 5 адам зардап шекті, қайтыс болғандар жоқ. Бұл оқиға кешкілік уақытта орын алды.
Сонымен қатар осы күндері шахарда машина ұрлығы да тіркелді. Наурыздың 9-нан 10-на қараған түні қала тұрғыны Тимур Өмірзақовтың аулада тұрған көлігін баугеспелер қолды қылыпты. Ол ресей азаматына тіркелген 2016 жылға Hyundai Solaris-ты ақпанның 20-сында сатып алған екен. Көлік иесі меншігінің техпаспорты мен сақтандыру құжатын ғана рәсімдеп үлгеріпті. Өзім бұл іске машинаны маған сатқан жандар себепкер деп санаймын. Олар мені алдап соғуы мүмкін. Яғни алаяқтар сенім қат арқылы көлікті мініп жүріп, басқаларға сатады. Кейін одан ұрлап келесі адамдарға өткізеді. Темір тұлпарда дабыл жүйесі орнатылған болатын. Алайда ол түнде ешқандай хабар бермеді. Тимур машина жоғалған күні-ақ тәртіп сақшыларына өтініш жазыпты. Азамат көлігінің көп ұзамай табылатынына үміттенеді. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Өткен мерекелік демалыс күндері өңір полицейлері әдеттегідей күшейтілген режимде қызмет етті. Дегенмен күнделікті істерінен бөлек тәртіп сақшылары жол үстінде нәзік жандыларға ерекше қамқорлық көрсетті. Шен таққандар темір тұлпар тізгіндеген қыз келіншектерді халықаралық әйелдер мерекесімен құттықтап, оларға гүл, ашық хаттар және жол қауіпсіздігі ережелері жазылған кітапшалар таратты. Сондай-ақ демалыс күндері егде жастан асқан жаяу жүргіншілер де басты назарда болды. Полиция өкілдері кейуаналарға жолдың арғы бетіне өтуге көмік төскен. Автокөлік иелерінде әйел адамдарды тоқтатып, олармен профилактика жөнінде жұмыс жүргіздік. Және жол үстінде белгіленбеген жерден өтіп баратқан әйел адамдармен және де қыз балалармен профилактика жөнінде жұмыс жүргізіп, оларға жол жүру ережесінің кітапшасын тапсырдық қолдарына. Сонымен қатар Петропавлда аяулы аналарымызбен қырмызы қыз келіншектердің құрметіне арналып мерекелік концерт өтті. Шара барысында Совет Мұқанов атындағы Қазақсазды драма театрының өнерпаздары ән жырдан шашу шашып, қызықты қойылым сахналады. Бұған қоса кеште облыстық іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері флешмоб ұйымдастырып, мейрамның сәнін келтірді. Мерекелік кеш көңілді қойылымнан басталды. Сахнада Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазы драма театрының әртістері кішкентай ұл-қыздардың рөлдерін ойнауда. Қылықтары мен тілдері тәтті, өздері сүйкімді балғындардың образдарын сомдаған жандар жиналған қауымның езуіне ерексіз күлкі ұялатты. 1 сағат 30 минуттың ішінде барлық аналарымызға деген жүрек жарды, ішкі лебізімізді білдіріп қалсақ деген ниетіміз бар. Әркім өз жүрегінде жүрген, алыстағы сағынып жүрген аналарына деген жүрек жарды тілектерін монолог арқылы, поэзия арқылы, ән арқылы осы аналарымызға, қыздарымызға арнағымыз келіп отыр. Мерекелік шарада ән де шырқалды. Әсіресе аяулы аналарымыздың құрметіне арналған әуезді әуен ырғағы әрбір көрерменнің көңілін тербетті. Бұнымен театр труппасының көрерменге арнаған тарту аяқталған жоқ. Сахнада тағы бір көңілді қойылым сахналанды. Қос қарақшы банк тонамақ болады. Олардың қатарына полицей, кәсіпкер мен сол қаржы ұйымының күзетшілеріне бәліш сатып жүрген әжей де қосылады. Сол күні мен оған пирожкилеріне бәрі ұйықтататындары қосып берейін. Сосын сендер спокойно бағыздарды қонай бердің. Бақпен доляға қойындар. Алайда қарақшылар ұрлық жасайтын күнді белгілей алмай, ақыры ойларын жүзеге асырмайды. Мерекелік кештен нәзік жандылар да қалыс қалмай, өз өнерлерін паш етті. Облыстық іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері флешмоб биледі. Бұл топтың құрамында түрлі саланың тұтқасын ұстаған жандар бар. Буквально за неделю мы подготовили этот номер. Шараға бір апта көлемінде дайындалдық. Тобымыздың дені кәсіпкерлерден тұрады. Оған қоса мұғалімдер, тәртіп сақшылары мен мемлекеттік қызметшілер бар. Осы өнерімізбен нәзік жандылардың қоғамдағы белсенділігін тағы бір дәлелдегіміз келді. Биіміз көпшіліктің көңілінен шықты деп ойлаймын. Көрермендер концерттен мол әсер алғандықтарын жасырмады. Бүгін мен ауылдан келіп едім. Мына концертке алып келді балалар. Жақсы концерт болып отыр. Өте қуаныштымын. Өте әсерлі концерт болып жатыр. Көңілімізге жағып, сондай әсерлі өлеңдер оқып жатыр актерлар. Кәдімгідей көзімізге жас ұялататындай. Жалпы мерекеде әйелдер қауымына арналып, 20-ға тарта ән мен би орындалды. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Алтын бесік балабақшасының тәрбиеленушілері Амира Амангелді мен Расул Сибанов жуырда Мәскеуде өткен Робота-фест фестиваліне барып қайтты. Байқауда бақ сынаған 8000-ға жуық дарынның арасынан теріскейлік өрендердің жобасы үздік деп бағаланды. Келесі бейнематериалымызда толығырақ.
Бұл алтын бесік балабақшасынан 6 жасар тәрбиеленушілері Амир Амангелді мен Расул Сибановтың ең алғашқы сайыстары. Талапты балғындар алдымен Омбы қаласында робототехникадан өткен Батыс Сібір кубогының іріктеу кезеңінде топ жарды. Кейін кішкентай дарындар Мәскеуде ұйымдастырылған Европадағы ең ірі мерейтойлық робототехникалық фестиваліне шақырту алды. Аталған шарада Ресейдің түкпір-түкпірінен жиналған 8000-ға жуық өнертапқыш озық дүниелерін көпшілік назарына ұсынды. Мұнда Амир мен Расул дүйім жұртта өздерінің ақылды саяжай жобасымен таңғалдырған. Оны 8 робот көмекшіні қолдана отырып жасапты. Солтүстік Қазақстанда кішкентай вундеркендтер 36 құраманың арасынан қазылар алқасының ерекше бағасын алды. У нас было несколько команд. Біздің балабақшада робототехникаға деген ынтасы зор. Балғындар жетерлік. Солардың ішінде Вундеркинд Кейзет командасының жобасы өзгелерінен үздік әрі қызықты болатын. Сол себепті біз талантты дарындарды аталған байқауға жібердік. Тәрбиеленушілеріміз сенімімізді ақтап, жүлделі орыннан көрінді. Наурыз айының соңында болса, құл темірді жетік меңгерген қос жерлесіміз Қарағанды қаласында өтетін республикалық роботтар фестиваліне аттанбақ. Тоғжан Ақмағанбетова, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстандықтар қонақжай халық екені белгілі. Өте қонақжай. Ең қонақжай халық. Әрине сіздерге осы жағдай таныс шығар. Таршылық. Қазградстрой компаниясы бұл мәселені шешеді. Және өз тұтынушыларына еркін жоспарланған кең пәтерлерді ұсынуды. Қазақстандық жан енді таршылық көрмейді. Әр бөлменің ауданын өзіңіз анықталыңызда, жайлылықпен қонақ қабылдаңыз. Қазградстрой. Дәстүрлерді сақтай отыра. Жұмысқа тұруға және мерзімдік тексерістен өтуге қажетті санитарлық кітапшаларды рәсімдеу. Санитарлық минимум бойынша дәрістер. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Сүйінші хабар. Жерлес пара шаңғышы Александр Герлит Солтүстік Кореяның Пхёнчхан қаласында өтіп жатқан қысқы паралимпиада ойындарында жоғары нәтиже көрсетіп, 4-ші орынға ие болды. Теріскейлік пара шаңғышы 20 шақырымдық қашықтықты бағындыруда жеңімпаздан 3 минутқа қалып қойған. Александр Герлит 3 жылдан астам уақыт бойы Үміт спорт клубында дайындалып келеді. Осы аралықта ол бірнеше мәрте Қазақстан чемпионы атанып үлгерген. Жалпы қысқы паралимпиада ойындарында пара шаңғышылар шарысымен парабиатлоннан ел намысын 6 спортшы қорғаса, соның үшеуі солтүстік қазақстандықтар. Мне кажется, знаменательный день. Бұл Қазақстанның тарихында бұрын-соңды тіркелмеген оқиға. Біздің спортшымыз мәреге 4-ші болып жетті. Қола жүлде алатын мүмкіндік болған еді, бірақ қарсыласы француздық спортшы одан басым түсті. Александр Герлиц тағы 2 жарысқа қатысады. Жерлесімізге сол сайыстарда сәттілік тілейміз. 8 жылдан кейін Қазақстандық премьер-лигаға қайта оралған Қызылжар футбол клубы маусымдағы алғашқы кездесуін өткізді. Кеше Петропавлдық аяқ доп шеберлерін Алматылық Қайрат құрамасы қабылдады. Ойынның алғашқы минуттарынан ақ турнир дебютанттары азуын көрсетті. 26-шы минутта қызылжарлық ойыншы Братислав Понушевац ерекшеленіп құраманы алға шығарды. 0-1 есебі кездесудің 80-ші минутына дейін сақталды. Дегенмен ойынның соңына 10 минут қалғанда жарлықтар ережені бұзып, алаң иелері орындаған айып соққысы таблодағы есепті теңестірді. Гол авторы Исаил Барбоза. Ал кездесудің 87-ші минутында Қайраттың жұлдызды ойыншысы Андрей Аршавин есепті 2-1 жеткізді. Осылайша Қызылжары футбол командасының премьер-лигадағы алғашқы кездесуі жеңіліспен аяқталды.
Сонда облыс орталығында есту қабілеті нашар жасөспірімдердің арасында футзалдан ел чемпионаты бастау алды. Жарысқа Петропавл қаласының құрамасы және Қазақстанның түрлі өңірлерінен келген 7 команда қатысып, өзара мықтыны анықтайды. Аталмыш дода елімізде осымен 5-ші мәрте ұйымдастырылуда. Бүгін чемпионаттың 3-ші күні алаңға бірінші болып қаратүсті киімдегі петропавлдықтар мен көктүсті форма киген алматылық команда шықты. Ойынның алғашқы кезеңінен ақ теріскейлік құраманың басымдығы байқалады. Нәтижесінде петропавлдық үміт құрамасы қарсылас команданың қақпасына 3-1 соққы дартты. Сөйтіп бірінші тайм 3-0 есебімен аяқталды. Плодотворно работали 2 месяца. Балалар ойынға 2 ай бойы дайындалды. Біз оларға зор үміт артамыз. Бұл балғындардың құлақ кемістігі болса да дендері сау. Мұндай жеткіншектермен жұмыс жасау қиын. Себебі әр баланың бабын тауға жет. Ал екінші кезеңде алматылықтардың қарқыны күшейді. Десе де жерлестеріміз оңайлықпен берілмеді. Теріскейлік құрама қарсылас қақпаға қайта-қайта шабуыл жасап кезекті гол соқты. Жалпы чемпионатқа еліміздің әр түкпірінен жиналған 80-ге жуық жеткіншек қатысуда. Барлығы 8 құрама. Командалар 2 топқа бөлініп, өзара мықтын анықтауда. Проходит чемпионат Казахстана. Есту қабілеті нашар жасөспірімдер арасындағы шағын футболдан чемпионат елімізде осымен 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Үміт құрамасы осыған дейін Талдықорған және Орал құрамаларымен кездесіп, 6-0 және 6-1 есебімен жеңіске жетті. Өткен жылы петропавлдық құраманың жолы болмай 4-ші орынға тұрақтады. Енді биыл олар жеңіс тұғырынан көрінеді деген ойдамын. Сонымен ойын 6-0 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Жалпы үш ойынның қорытындысы бойынша петропавлдық құрама 18 гол соғыпты. Енді олар наурыздың 15-і өтетін ақтық кезеңде бағын сынайды. Мөлдір Мақшева, Жұлдыз Бегер Мұқандов, муниципалдық телеарна. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарың үшін рахмет. Арна эфирінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ауа райының демеушісі Аквафор. Суға арналған сүзгілер. Наурыздың 13-ші сейсенбі күнге арналған ауа райы болжамы. Күндіз сынап бағанасы -8, ал түнде -20 градус суықты көрсетеді. Күн ашық, оңтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секундына 3 метрге жетеді. Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің еңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен 2 есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Аквафор Марион. Премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.